Алтыншы жырша өен әнмен жырға түн сәлем. Жақын жандар баршаңа қашықтықтан бір сәлем. Тақылдаған таңдайы, жарқылдаған маңдайы, Бұқар жыраудың елінен жолдайды сәлем арнайы. Даласына қазақтың бота қара баурайы. Құрметті онлайн оқырмандар, Руханият қосымша білім беру орталығындағы Бұқар жырау атындағы жырша жыраулар сыныбының емтиханын тамашалаңыздар. Бұқар бабамыз сөз анасы сәлем дейді. Олай болса сөздің басын сәлемнен бастайық. Баба жүріме сусындататын бірінші сынып оқушысы Данияр қызы Жұлдызай. Жырау Қалқаманұлы, сәлем бір сөздің анасы, ғалек алған данасы, шыға анақтан жырқайды, о бұрудың танасы. Оның сөзін таңдасан, баяға айтқан жаласы, өтірікті шыңғылап, ол аланың қызыл көзі бәлесі, айтқанына көнбесе, айдауына жүрмесе, көмеңде болған аласы, бәрімізді сұрасы, Қотанбайдың баласы, арғындардың сабасы, қара қожа бас болып, қауда болғай дұғасы. Ал мөлдір әрі қарай не айтамыз? Не айтарыңды білмесең, тағы да Бұқар бабаға жүгініп көрейік. Бәрекелді, онда Ербол Иллаға құлақ түрейік. Ей айташы Алланы айт, аты жақсы Құдайдай. Төрт шария Мұстафа, нұсқа башқан ғаламдай. Тәңірім сөзі бір қандай, кәлим Алла Құрандай. Тәңірім салса аузыңа, жан жолдасың имандай. Жамандыққа жақсылық көктемеген еділдай. Қара қылды қақ жарған, наушар уандай әділдай. Арсы менен күрсін айт, лаухы менен кәлемдай. Құдіретімен жаратқан 18 мың ғаламдай. Ақтан сия танытқан Дәуіт менен қаламдай. Сөйлеу үшін жаратқан сөз анасы сәлемдай. Тірлікте сыйласқан ата менен анаңдай. Адам үшін жаралған қызықты нәубет балаңдай. Өлгеннен соң жер тұтқан қараң қалған денеңдай. Мөлдір, Бұқар бабаның толауларын толық жаттап алған санаулы балалардың бірісін. Бірақ барлығы сен сияқты емес қой. Кейінгі ұрпақ Бұқар бабаның толғау түгіл атында ұмытып қалама деп қорқамын. Алихан, ол кісілердің аты да хаты да өлмейтінін бабамыздың өзі айтып кетті емес пе? Маған сенбесең, Ербол Расул айтып берсін. Тыңдап көрейік. Асқар таудың өлгені, басын мұнар шалғаны, көктегі бұлттың өлгені, асалмай таудан қалғаны, ай мен күннің өлгені, еңкейіп барып батқаны, айдың шалқар өлгені, мұз болып тастай қатқаны, қара жердің өлгені, қар астында қалғаны, өлмегенде не өлмейді, әлінің хат өлмейді, жақсының ат өлмейді. Мөлдір, күні кеше Рамазан айда аяқталды. Біз жай күнде тәтті су ішкімізге қара судың қадірін білмей жатамыз. Бірақ ораза ұстаған адамға қара судың өзі балдай тәтті болып көрінеді екен. Әрине, сусағанда берген су шекер емей немене деп, бабамыз тегіннен тегін айтпағанын Нұртай Асылдың орындауында тыңдайық. Бұқар жырау Қалқаманұлы алыстан қылды көрінсе.
Мәдине Шымаралжанның орындауында Садыр қайда барасың? Садыр қайда барасың? Сары суды көбелеп, сен қашсаң да мен қойман, арғымақпен жебелеп. Енді алдыңнан шығайын жауған күн дейсе белеп, ақ мырзаңды өлтірдің, ақ сойылмен төпелеп. Арғымағың барында шабысқалы келгенмін, азаматтың барында алысқалы келгенмін. Жақсы болсаң сенімен табысқалы келгенмін, жаман болсаң шаншысып шабысқалы келгенмін. Сен танымай кетіп барасың, мен арғын деген арыспын, азуы керек арыспын. Сен бұзау терісі шөншіксің, мен өгіз терісі талыспын. Егер Абылай алдында сен бітсең, құдан далы таныспын. Егер Абылай алдында бітпесең, атасын білмес алыспын. Көшің кетер бір жаққа, малың кетер бір жаққа. Көш соңына жете алмай, есің шығар сол жақта. Жар басына қонарсың, жар талашық тігерсің. Ауызыңнан ас кетер, қара көзден жас кетер. Бол құлықты қоймасаң, сонау кеудедегі дуылғадай бас кетер. Алихан, сен айтыскер ақынсың. Карантинде бір ақынмен болса да айтысып көрдің бе? Қайдан айтсам, үйден шыға алмай қалдық қой. Ал Арман мен Асылға карантин кедергі бола алмапты. Қалай сонда? Қазір көресің. Қасымды баршаңызға емекпін кеп, қабыл алыңдар онымды сыйлеп құрмет. Сахнада емес онлайн болып жатқан, айтар ем бұл айтыстың сирек түрі деп. Емтиханда бір түрлі көңілсіздеу, алдында завучтер мен директор жоқ, агигагым. Армысың ардақ тұтар іргелелім, сіздерге шашу болар жыр дегенің. Арман-ау қалың қалай онлайннан білініп жатыр бүгін бір дерегің. Емтихан көңілсіздеу өтуді деп мектептің басшылары-ау іздегенің. Күн сайын қадағалап сабағымды, бір зауыш қасымда жүр күнде менің игигай. Әуреге елді көңет салған бұлдау, үйінен де шыға алмай қалған бұлдау. Мектепте екеуіміз жиі айтысып, кейіннен оған куә аудан бұлдау. Айтысу бұлай тұрсын енді қазір, арманың түрін көру, арман бұлдау игигай. Жаңқылдатып жасындарын, сөйлейді онлайн асылдарын. Сені де көрмегелі 2 ай болды, десең де үйде жүрмін осындамын. Бір жақсысы карантин арқасында, көрді келдің бастарын қатырғанын. Асылды көрмесем де шаңырағымда, ең асыл жандарымның қасындамын, агигагым. Өзінде достарымды шын сағынам, сабақты күтіп жүрмін шын сарылап. Онлайн сабақ қалай өтіп жатыр, түсіме мұғалімдер қырсонына. Телефон ұстатпайтын ата-анамыз, телефонға қара деп ұрсады, агигагым. Білімсіз қалса ұрма қасірет үшін, елімнің бағын құдай басым етсін. Арман менен асылдай балалардың жаратқан армандарын асыл етсін. Қашықтықтан беріліп жатса дағы, білімнен бізді кімдер қашық
сабақ тосып. Күн келсін бірін-бірі құттықтамақ. Аласың осы менен аман боп тұр, қашты деп қарамасын шындық табақ. Қимасам да қоштасу керек боп тұр, телефонның заряды бітіп барады, гигагым. Мөлдір, өзің жатқа білетін Бұқарекеңнің 91 толғауының бірегін мөлдіретіп оқып берші. Бұқар жырау Қалқаманұлы Абылай ханның қасында. Абылай ханның қасында Бұқарекең жырлайды. Жырлағанда не дейді, соғыспа деп жырлайды. Бұқарекең деген кәріңіз, соғыссаң кетер сәңіңіз. Бізден бұрын өтіпті ғазіреті ғалі шеріңіз. Жаулық жолын сүймеңіз, мұнау жалған сұм дүние өтпей қалмас демеңіз. Мұсылман болсан кетіңіз, Сырдарияның суынан көлденен кесіп өтіңіз. 3 жыл малды тусақтап, жиделі байсын жетіңіз. Кісісі 100-ге келмей өлмеген, қойлары 2 қабат қоздаған, қатын бала қамышын солай таман жетіңіз. Менің жасым 93, мұнанда бұлай сөйлеуім маған да болар ауыр күш. Өлетұғын тай үшін, қалатұғын сай үшін, қылмандар жанжал ерегіз. Пұсырманның баласы, сірә бір кеңес құрыңыз, бір ауызды болыңыз, бөтен елді тастаңыз, өзге елмен үйір боп іргеңізді қоспаңыз. Наны қатты жемеңіз, зәбірі қатты бұл кәпір, алмай қоймас демеңіз. Мөлдір, жаттау қабілетіңмен қатар өлең оқу мәнеріңде ерекше екен. Сенбе жұртқа тұрса да қанша мақтап. Мен шын айтып тұрмын. Мен саған айтып тұрған жоқпын. Машрапова Аружан оқитын келесі өлеңді хабарлап тұрмын. Сенбе жұртқа тұрса да қанша мақтап, әуретеді ішінен қулық сақтап, өзіңе сен, өзіңді алып шығар, еңбегіңмен ақылың екі жақтап. Өзіңді сенгіштікпен әуретпе, құмарпаз боп мақтанды қуып кетпе, жұртпен бірге өзіңді қосалдасып. Салпылдап сағын қуған бойың неппе? Қайғы келсе қарсы тұр, құлай берме, қызық келсе қызықпа, оңғақ кірме, жүрегіңе сүңгі де, түбін көзде, сонан тапқан шын асыл тастай көрме. Әлихан, сен қадір түнінде көп тілек тіледің бе? Әрине, нағыз тілек қабыл болатын түн емес пе? Тілек тілеген жақсы ғой, шіркін Бұқар бабамның 11 тілегін бір тыңдаса ғой. Алинина Викторияның орындауында 11 тілек.
Ерланның орындауында «Әй заманай, заманай». Әй заманай, заманай, түстің мынау тұманай, істің бәрі күмәнай, баспақтана жиылып, фәни болған заманай, құл-құтындар жиылып, құда болған заманай, арғымағын жоғалтып, тай жүгірткен заманай, азаматын құлапты, жұрт талық болған заманай, арғымақтың жалы жоқ, жабылар жалы менен теңелер, жақсылардың малы жоқ, жамандар малы менен теңелер, арғымақ жалсыз, ер малсыз, Алланың аманат қойған нәрсесі, қай күні алары болжамсыз. Біздің қазақ талай сынақты көріп, тар жол тайғақ кешкенін тарихтан білеміз. Енді көрген тек мейрам болып, арманы орындалсын деп, ортаға мейрам фарманда қазақ елін толғаумен шақырсақ. Қазақ елім дегенше қосалықпын десең шай, қосағына талайдың қосалықпын десең шай. Сәкен Ильяс бейімбет үш арысты бір түнде ортамыздан ап кеткен үш әріппін десең шай. Қазақ едім дегенше бастық едім десең шай. Самарасқан составпен астық едім десең шай. Өзім дүние-ай, қасқып едім десең шай. Қырып салған халқымды аштық едім десең шай. Қазақ едім дегенше нар едім ғой десең шай. Бар дәулетті шашуға бар едім ғой десең шай. Кемелденген кездерде 50 миллион халық боп, құла түзде мұңғырған хал еді ғой десең шай. Қазақ едім дегенше дарын едім десең шай. Әуелетіп айдайға салып едім десең шай. Ойдан қуат кеткенде ол қызыңмен қоштасып, қарттария алдында қалып едім десең шай. Қазақ едім дегенше өліп едім десең шай. Басындағы әркімнің көрік едім десең шай. Шәкәрімдей шаңырау тектілерді шыңғыртып, 60 жылдай архивке көміп едім десең шай. Қазақ едім дегенше өлтіргем десең шай. Талайдарын дүниеге келтіріп ем десең шай. Жылда бір туатын Мұқағали секілді алыбымды абайсыз өлтіріп ем десең шай. Қазақ едім дегенше нағыз едім десең шай. Шаш етектен талайға қарыз едім десең шай. Қолым қышып кеткенде ер азамат үстінен Астанаға жазылған арыз едім десең шай. Өзіңнен бір толғау тыңдасақ қарсы болмайсың ба? Құлақ қойып тыңдаймын десең, мен айтудан қашпаймын. Hayır hayır
жеңбеген жауың қалмағау, алмаған жерің аз қалау. Бетке алсаң әсте қоймадың, алсаң дағы тоймадың. Несібеңделден ойладың, атаңды білмес бұл едің. Ата тегіңді сұраса, арқар ұранды жат едің. Қай жеріңде төредің, жұлдызың тудай оңыңнан. Жан біткен ерді соңыңнан, қонсаң алаш баласын. Жусаты қойдай өргізіп, жұмсақта жүрсің қолыңнан. Абылай, Абылай, 11 ғана жасыңда. Әншейін ағыл едің, 15 жасқа келгенде. Әбілмәмбет төредің арқада жүріп қаңғырып, түйесін баққан құл едің, ауылда көрген жерім бар. Жаныс қарабайдың қолында, күнде туған ұл едің. 25-ке келгенде бақыт қонды басыңа, тақыт келді астыңа. 30 жасқа келгенде кең дүниеге кенелдің, 35-ке келгенде қара судың бетінде соқтығып аққан сен едің. 40 жасқа келгенде алтын томға жең болдың. 45-ке келгенде жақсы жаман демедің. 50 жасқа келгенде 300-дің бар баласын бастап өзің келдің бе, аттарының бастарын бір кезеңге тіредің. 60 жасқа келгенде жақсы болсаң толарсың, жаман болсаң маужырап жүнжіп барып соларсың. 65-ке келгенде әрбір апқа қонарсың, жұмсасаң балаң тіл алмай. Қатының қаршы бар ұялмай, көргенде күнің зор болар. 70 жасқа келгенде жаңылып сөзден қаларсың. 70 толған желеген, шала ұрған мен тең екен. 70 толған желеген, шала ұрған мен тең екен. Бұқар жыраудың толғауы Алла деген ар болмас. Оқитын Төлеубек Мейіржан. Алла деген ар болмас, ақтың жоры табылмас. Тар пейілді келмес, кең пейілді келмес. Берем деген құтылмас, беріп байлаған шешілмес. Қазылы жолдар көмілмес, қартайсаң қарт бабанды сыйлай бер. Күндердің күні болғанда, күндерде кімнің дейсін белі бүгілмес. Міне, емтиханымызда мәресіне жақындады. Мен әнмен жырға әлде тоймай тұрған сияқтымын. Қалған өмірде ешқандай қызыққа тоймайсың ғой. Оны саған кім айтты? Бұқар бабам айтқан, ал қазір Төлеген Әділхан айтады. Бұқар жырау Қалқаманұлының сөзіне жазылған Қалиасқар Шыныбек тегінің әні «Қызыққа тоймас адамзат». Әлемді түгел білсе де, алтын үйге кірсе де, аспанда жұлдыз аралап, ай нұрын ұстап мінсе де, қызыққа тоймас, қызыққа тоймас адамзат. Әлемді
кел көрседей, қызығын қолмен бөлседей, қызықты күнне қарымдап, қисынсыз күйге түсседей, өмірге тоймас, өмірге тоймас адамзат. Жақындап ажал тұрса да, жанына қылыш ұрса да, қалжырап көңілі қарайып, қарауытып көзі тұрса да, үмітің қоймас, үмітің қоймас адамзат. Үмітің қоймас, өмірге тоймас, өмірге тоймас, қызыққа тоймас адамзат. Жырымды онда жолдайын, тереңінен толғайын. Тапсырдық міне емтихан алғашқы рет онлайн. Азаматсың сон білет, білетіғын жолды бек. Осындай болсын емтихан алғашқы әрі соңғы рет.